ғалымның артықшылығы түнде жарқыраған ай сияқты дейді. Мысалы басқа адамдардың барлығы жұлдыз сияқты болып көрініп тұрса, ал білімді адам ол ай сияқты үлкен дәрежеде тұрады деген сөз. Бірінші көрінеді деген сөз. Ойлаңызшы, кейде бүйтеміз ғой, ана Кағбаның айналасында жүрген кезде бәрі дұға етіп жатады. Осыншама адамның ішінде Алла менің дұғамды естер ме екен деген сияқты ой туындайды ғой. Ойлаңыз, біз де қоғамда жүрген кезде өзімізді байқаса екен деп ойлаймыз. Бізді жақсы жағынан байқаса екен, мектеп оқып жүрген кезде 30 баланың ішінде мені байқаса екен, енем жаңағы 5-6 келін ішінде мені байқаса екен, мені жақсы көрсе екен деп тұрасыз да. Енді ойлаңыз, Алланың алдында дәрежеңіз сіздің басқа жұлдыздардың қасында үлкен айдай болып көрінесіз. Ерекше болып көрінесіз. Және дейді, ғалымдар ол пайғамбарлардың мирасқорлары. Олар дүниеде динар, дирхам тастамайды. Олар нені тастайды дейді? Олар білім қалдырады дейді. Мысалы, ол естіп пе едіңіздер? Ибрахим алейхиссалам мынаншама дүниесі болып, оны тастап кетіпті деген нәрсе естімейміз ғой. Барлығы не айтамыз? Ибрахим алейхиссалам былай деп айтқан екен Құдайға. Ол деген былай істеген екен. Ол даттығы сонда 80 жыл күткен баласын Құдай үшін құрбандыққа шалғысы келген екен деген секілді сондай амалдарын естиміз, иә. Ол деген сөз бізге не болып қалды? Білім, ғибрат болып қалды да. Сол секілді кім білім жолына түседі және ол ғалым болады, ол пайғамбарлардың мирасқоры болады да.